құрметті көрермендер жаңа күннің бүгінгі ерекше қонаға кезінде айтыс өнерінде танымал болған бүгіндері әнші аталып жүрген төреғали төреәлі төреғали төреәлі айтыскер ақын әнші қызылорданың тумасы той томалаққа арналған әндермен көпшіліктің жүрегін баурап алды төреғали жаңа күн бағдарламасына қош келдің таңғы көңіл күйің қалай қош көрдік өте кереметайдан алп отыр рахмет шығармашылығына бет бұрайық ә, соңғы шығып жатқан хит барлық сөздерін өзің жаздың солай ғой ә, солай ойлайды халық халық ойлайды өйткені де сондай сұрақ қойып отырсыз негізі қалай ойлау керек негізі ыыы ә, мен өзім де жазамын әнге сөз жазамын өзіме бір екі рет жазып жүрдім кейіннен ыыы концерттерде орындаған кезде хабарлаған кезде де кішкене ыңғайсыздау сияқты ол біріншіден екіншіден сосын өзім жазған өзіме қызық емес болып тұрады өйткеі мен оны білемін де жазған кезде қалай түстініде айтқан кезде қалай айтылатынын сондықтан өз сөзімді басқа бір әншінің орындауында тыңдағым келеді а басқа туында туындыларын мен өзім орындағым келеді мхм сондықтан ы көп әндердің менің ән қоржынымдағы әндердің мәтіндері менікі емес басқа кәдімгі азулы айыскер ақындардың өлеңдері мысалға қайға композиторы, қай композитор қай ақындардікі ыыы ә, қайнар алагөзов деген ақын досым бар ерекше атап өтер едім олар әннің буынында иірімінде қай жерге қандай сөз керек ә, тігісін жатқызып жаза біледі мхм солардың бірі осы қайнар алакөзов жақсы елдің арасынан өсіп келе жатыр оның алдында ринат зайытов бар талант арынғали ағаларымыз бар мәтінін жақсы жазады ал енді көптеген әншілеріміз оның ішінде жас әншілер осы әннің музыкасына аса қатты мән береді ал сөзіне аса көңіл бөлмейді осыған пікірің қандай сөз? енді ән деген өзі бір шауып тұрған бір аттай болса соның төрт тағаны төрт тұяғы әні әншісі және өңдеу аранжировкасы сөз сөзі ғой ә қай кезде тұлпардың төрт тұяғы <ақтан> тең басылады сол кезде мәреге жететін шығар халықтың жүрегіне жететін ән болады деп есептеймін төеғаи көптеген әншілердің өзінен бұрын мысалы бегейді алсақ та болады бірінші әндері танымал болады да та, содан кейін барып өздері көріне бастайды жалпы өзі өзіңе танымалдыққа сы өзі пиар жасау жағы қалай жоқ әлде менің сұрағым дұрыс емес па жоқ өте орынды сұрақ рахман лап етіп жанған жалп етіп сөнеді дейді Ө, тез танымал болып тез жоқ тасада қалып кеткеннен гөрі жай жай жаттайын шығар ол мақсат емес танымал болып түрімізді елге жаттатқызып қою ол аса мақсат емес бірақ эстраданың талабы сол екен ең біріншісі ән жету керек сияқты халыққа иә ән жеткеннен кейін ол әуен иә иә әуен жетсе ол қай үннен шығып жатыр ол қай ауыздан шығып жатыр жақсы сөздер болса қай дуалы ауыздан шыққан сөздер екен деп өзі есі бар адам, санасы бар адам ұғып жүрегіне жаттап санасына сақтап алатын сияқты төреғали енді сені халық ә, ең алдымен айтыскер ақын ретінде жақсы білді таниды ә, қазір енді еліміздің түкпір түкпірін аралап концерт беріп жатырсың ә, бүкіл берген жиындарында аншлақ болып жатыр керемет аллаға ә, бірақ осы айтыстың тартыс алаңына қайта оралып келгің келгім келеді жаңағы дүбірді естісе тұлпардың тұяғы сырқырайды деймі ма көрген кезде кәдімгі іш құса болып кішкене біртүрлі болып қаламын өзім сағынып кетемін ба енді қайтып келем құдай қаласа өзіңнің ортаң ғой қалайды? иә келмеске кеткен жоқпын ә су ішкен құдығымызға түкірмеуіміз керек қой қалай болса да өйткені қалыптасқан жанкүйерлерің болды да сенің өзіңнің иә маған үлкен мектеп болды айтыс деген бірінші айтыспенен атағың шықты енді әншіліктің басын қайырдың тағы не нәрсемен қалдырасың халықты болашақта қалай ойлайсың мен өзім мамандығым актер солай ма иә жүргенов атындағы өнер академиясында мурама факультетін бітірдім менде неше түрлі ойлар бар ыыы киноға деген сценарий жазуға иә біраз кинолар миымда жүр әйтеуір болмаса басқа да бір, о, міндет міндетті түрде өзім түсірген кино емес басқа да режиссерлардың кинолары Қей, болып, үзатса, о, акқы... тапшы дүния, өті, Әнші, тапшы актер ғым. сценарист ғым. продюсер болады сан кейін ең соңында спортшы болып кетеді болды <laughs> <laughs> осы жерде yeah. әңгімемізді үзейік біздің журналистер ә, тамаша бір сюжет дайындапты соны барлығымыз бірге тамашалайық одан кейін студияға қайта ораламыз құрметті көрермендер біздің бүгінгі студиямыздың қонағы жаңа күннің қонағы төреғали төре төреәли мырза есімің жаңылтпашы сияқты мен өзім әзер үйрендім айын жасым үлкен болса да ал енді мынандай сұрақ төке ң... сен өзіңді жұбайларын жасыратын жұлдыздардың қатарына жатқызасың ба жұлдыздардың қатарына жатқыза алмаймын <laughs> жалпы жұлдыздардың қатарыа жатқызбайсың ол біріншіден біріншіден екіншіден жұбайларын жасыратын жұлдыздардың қатарына жатайын десем мен әлі отау құрған жоқпын м алла қаласа осы ә, көктемнің соңына таман жаздың басы мекен екен қазақтың тойының бір арқа жарқа болып ататын кезі болады ғой ал сол кезде бір ұлан асыр той беріп жатсақ сол кезде иә ел жұртпен қуанышымызды бөлісеміз сіздер де куәсі боласыздар құдай қаласа бәрекелді енді ә, инстаграм әлеуметтік желісі арқылы көптеген суреттерді көрдік ұзату тойдан иә yeah, ол ұзату тойдан ыыы ә, сосын тағы да көптеген қауесет әңгімелер шығып кетті ұзату тойға қызыл көйлек киіп барған деді тағы тағы ол, ол басқа тойлар тұғын мх ә. өзіміздің достардың басқа жердегі тойларға барғанда соны менің өзім тойым деп түсіндіріп бір халыққа бір кереғар ақпарат беріп жіберген екен ол ә, үшін ол кісілердің атынан да кешірім сұраймыз бүкіл елден менің қуанышым бір қазақтың шаңырағында той болып жатса ол бар қазақтың қуанышы шығар деп білемін сондықтан бәріміздің шаңырағымызға шаттық ұялсын бәрекелді тойдан айрылмайық бәрекелді төреғали енді жалпы енді ұм, о баста айтып атырмыз ғой ақындығыңмен айтыс өнерінен танылдың деп енді бізге енді күнде келе бермейсің бүгін осы сәтті пайдаланып бізге мына замандасыңа ағаңа бір ауыз өлең сұрасақ бола ма иә әрине жаңаы балыққа таяз судан терең ой ақынға қара сөзден өлеңің ой деп айтатын әне әне иә қарайып қалмағанымыздың бір дәлелі болсын қолға салған рахман ағам болсын шап десе шаба алатын шамам болсын Үху. ақындарын айтыстан іздейтұғын ел көңілі біздерге алаң болсын х сұңқарын танитұғын қияғынан тұлпарын танитұғын тұяғынан қалың жұртым қазағым аман болсын төрт құбыла тең болып әрқашанда тасқа да гүл шығатын заман болсын рахман омар ания байораздан жаңа күн сайын жақсы хабар болсын Құрыл, енді таразының екі басы тең болсын иә yeah, мен төре алисеннен ән сұрайын онда халық ә, қаласа қан түйесін сояды дейд ма ә, таң арайлап жатқанда әрбір таң әрбір отбасына өзінің шуағын нұрын себелесін ә, әрбір таңымызда әнмен оянайық қайнар алакөзов деген жаңағы айтып отқан адуынды ақын бауырымыздың өлеңіне жазылған құрал молжанов деген бауырымның әні болжанды деп аталады жаңағы тойларда билеп жүрген ә, мәңгі бірге болайық басыма сәл бақ қонғанда менің атым мақталғанда арайланған ақтандарда, көңіл таңдай ақ болғанда бол жанымда сен барсың тек менде келмейтін шекте үге, жадырап көктемде нұрымды төккенде көңілім күз болып күңреніп кеткендей бол жанымда өмірді сүргенде қуанып күлгенде жамылып мұң көрпе жабырқап жүргенде көңілсіз күндерде ұйқысыз түндерде бол жанымда туй <түрі> рахман аға деген әрең отырмын ғой таа тамаша ендеше төреғали өмір жолында күзбен қыспен қатар көктем мен жазың көп болсын Амин. бәрекелді рахмет алтын келгеніңе